Барлығыңызға сәлем, достар! Сендермен мен, Алихан. Бүгінгі видеода біз украшение істедік. Короче, достар, міне, менде қатып отыр, бірақ кешірім сұраймын қатып отқанды. Иә, достар, мен түнде түсірейін деп отырмын. Кеттік, ал сендерге көрсетейін. Менде сразу есік тұрады. Не есік деп қуып кетесің да. Не кухня, мынау не, мусор лақтырады, тамақ жейтін жер, мынау холодильник, мына жер микроволновка, газ, мынау су ішеміз, қара ағылады. И сосын отырасың да, тарелканы алып келесің. Короче, достар, былай отырасың. Так, енді кеттік. Неғ енді зал қылдырамыз. Ой. Так, достар, енді ана менде достарым жоқ, короче, өзім түсіретін боламын. Достар, енді кешірім сұраймын, зал кішкентай болады. Короче, мынандай мына жерге потом істеймін, миым жетпей тұр осы жерге. Просто мына телевизор сала салдым. Осындай, міне, бүкіл бүйтіп отырасың, қарайсың. Бірақ потом достар, мен көп бөлме салмадым. Әй, кешіріңдерші, енді көп бөлме салмадым. Мына жер енді туалет, естіңдер ғой. Не, так, достар, енді осы жер и не мә қатып отыр, достар, кешірім сұраймын. Уф, кайфтанып түсесің ғой. Короче, ой. Так, достар, енді осылай істейтін. Мынаны сөндіріп тастаймыз. Ой. Ей. Ай, сөндіріп тастаймыз. Мына жер енді қолыңды жуасың. А! Мына жер душ болады. Осылай бүйтіп жуынасың ғой. Короче, сөндіріп тастаймыз. Мына жер сүртініш и бумага алынады, достар. Көрдіңдер ма? Бумага. Не туалетный бумага, а бумага. Енді менің бөлмем. Менің бөлмем енді осындай. Мынау телевизор, мынау шкаф, просто голубой емес. Білмеймін не қоятын жерді. Несе, мына компьютер. Так. Мына жер енді диван. Иә, так, достар. Мына жерге енді терезе қарайтын шығармын, білмеймін, әлі ремонт болатын шығар, украшениесі. Әлі көп ремонт бар YouTube хауста. Көп, көп. Так, енді мына жаққа, о, мына жаққа балкончик. Балкончик. Міне, балкон әдемі қылып тұрмын осы жолы. Достар, міне, осылай жатасың, кайфтанып. Эй, достар, енді аз аз видео түсіріп отырмын, енді көп не уақыт бар. Көп не. Достар, көп жұмыс бар менде YouTube хауста. Соған видео босамай тұр қолыма. Білмеймін, не бөлме қояды екенімді. Көп бөлме бар, айт, короче, достар, көп жұмыс бар. Мен аз-ақ видео салып отырмын. Мен видео ақтап шығармын, ренжімейтін шығарсыңдар. Лайк, комментарияны жазып, пытыр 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 дейтіндер, подписаться пыты ты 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 дейтіндер, лайкты басып, арнаға тіркеліңдер. Кешіріңдерші енді. Аз-ақ видео түсіріп отқанымды біліп тұрсыңдар, бірақ енді көп ремонт болып отыр. Ютубқа бүгін көп босамай тұр. Ну, әйтеуір украшение салсам болды, бірақ миым жетпейді. Енді осымен видео аяқтайтын боламын. Сендермен Алихан. Эй, давайте.